Мынау Алматыдағы табиғаты ең көрікті. Іле Алатау маңайында орналасқан Европолис тұрғын үй кешеніндегі үйлердің біріндегі лифтінің орны. Ойын баласы байқаусызда құлап кетуі де мүмкін. Осы үйдің тұрғындарын алаңдатып отырған тек бұл ғана емес. Европолис жаңа алматылық бес обаға айналама деп қауіптенеді. Себебі үйдің маңындағы жерлер өздігінен опырылуда. Просим, даже требуем. Алматы әкімшілігінен төтенше жағдайлар жөніндегі министрліктен сұрайтынымыз, тіпті талап ететініміз, бізге қорытындыны айтсын, жердің опырылғанына қатысты. Неге, ненің себебінен жер опырылды, соны айтсын. Бұл үйде тұрып жатқандар пәтердің әр шаршы метріне 4000 ақш долларын төлеген. Бірақ құрылыстың сапасы өздері төлеген ақшаға сай келмейді. Арзан материалдармен соға салған дейді. Сонымен бірге кешенің бас жобасына сәйкес өзінің автотұрағы, ойын алаңы бар комплекс болуы керек. Әр көлік орны үшін тұрғындар кем дегенде 15000 ақш долларын төлеп те қойған екен. Бірақ олардың орнына қымбат мейрамханалар мен ойын-сауық орталықтары салынып тасталған. Біздің тұрғын үйіміз 2005 жылы берілу керек. 2005 емес, 2008 жылы берілді. Бірақ машина қоятын тұрақ мекені әлі берілмеген. Европолис компаниясының директоры Бартарисянға барсақ, бізді қабылдамайды да, жауап та бермейді. Жазған хаттарымызға да жауап жоқ. Тұрғындар Алматы қаласы бойынша тиісті орындардың бәріне шағымданған, тіптен Алматы әкіміне де бірнеше рет хат жолдаған, бірақ бірде бір орыннан жауап келмеген әлі. Ал үй салған компания басшылары ұнамаса пәтерді сатыңдар да көшіңдер дейтін көрінеді. Тұрғындар қаржы полициясына шағымданбаған, себебі бас прокурордың бұйрығына сәйкес жеке тұлғалар осындай мәселелермен қаржы полициясына арыздан алмайды. Олар сотқа, құқық қорғау органдарына шағымдана алады. Қазіргі таңда қаржы полициясы тек қана заңды тұлғалардың ғана ісін қарайды. Айта кету керек, тұрғындар шулап жатқан ауданның маңындағы ең қымбат мейрамханада осыдан бірер ай бұрын ғана Қазақстан президентінің немересінің үйлену тойы дүркіреп өткен еді. Енді осы байлар тұратын экологиялық таза ауданға жататын үйлердің жер төлесінде тіптен егеу құйрықтар мекен етеді екен.